Жалғастырамыз. Президенттіктен үміткерлерге енді қосымша жаңа талаптар қойылады. Бұл туралы бүгін әділет министрі Марат Бекетаев мәлімдеді. Ведомство басшысының айтуынша, ел тізгінін алатын азаматтар кемінде 5 жылда мемлекеттік қызметте тәжірибесі болу тиіс. Сондай-ақ қызметіне кедергі келтіретіндей ауру сырқаудан дін амандығы расталуы қажет. Ал мұндай медициналық куәландыру ісімен Денсаулық сақтау министрлігі және Орталық сайлау комиссиясы айналысады. Қазіргі таңда бұл екі норма сайлау туралы заңға енгізіліп отыр. Айта кетейік, президенттікке түсетін кандидаттар үшін бұған дейінгі қойылып келген басқа да талаптар сақталады. По закону о правовых актах в течение 2 месяцев после... Қазіргі таңда тиісті заңдық актілер дайындалып жатыр. Оны Орталық сайлау комиссиясы мен Денсаулық сақтау министерлігі әзірлеуде. Екі айдың ішінде заңға қатысты шешім шыққан соң негізі заңды актілер қабылдануы тиіс. Осыған байланысты сұрақтарды жауапты органдарға барып қоюларыңызға әбден болады.